Армения ма? Я есть. Я не считаю, что ты любишь. Завтра. Қазақстанда, егер мысалға басқа екінші жағы бар, Қазақстанның бюджетін толтыру, бұл енді бұлай қарасақ бәріміз саналадамыз, оны білеміз ғой. Бір нөмірмен техпаспорт дейді, соған ақшасын төлеп, машинамызды өз атымызға заңды түрде қорланбаған өзіміздің еңбегімізден әкелген машиналарымызды рәсімдеуге рұқсат беруін біз сұраймыз. Дұрыс, дұрыс. Егер 2020-ге дейін жүріп, соғыққа дейін созатын болсақ, бұл жиналы, бұл отырыс таусылмайды. Себебі бұл мәселе, бұрын өздерің білесіздер, бұл көтеріліс болып жатыр, құдай сақтасын, ондайдың алдын алып, ондайдың алдын алу мақсатында бұл машинаның мәселесі тек қана Шымкентте емес, Қазақстанның түкпір-түкпір жерінде алды машина. Бұл мәселе көтерілетінін барлық көтеріле береді осы. Ең соңғы шешімді осындай халықтың мүддесіне шешілмесе, бұл жиналыс жүре береді. Сондықтан президентке үлкен рахметімізді айтамыз. Дегенмен жаңағы екі мәселеде жеңіл жағына екі ұсынысымызды тағы бір талқылап осы жерде шешпесе болды. Біз егер ол 21-ге созбай осы жылы негіз шешкен қалай еді? Себебі бір жыл қатияр әр машинаға тіркелген өтсе налог төленеді. Әр машина мысалы тұрғанда 20-30-40 мыңға дейін төлейміз. Ол мемлекеттің бюджетін қатысушылар дұрыс айттыңыз, сіздің айтқан ол бәрі орынды. Біз енді өткенде де сіздермен кездескенбіз, бүгін сіздердің осында талап тілектеріңіз болатын болса, өтініштеріңіз болатын болса, арнайы осы әкімшілдің ғимаратында жиналып, осыны бәрін талқылаймыз дегенбіз. Енді оған дейін, бүгін енді тікелей президенттің қазір енді өздеріңіз естіп отырсыздар, осында жарлығы шығып отыр, 2021-дің 1 наурызына дейін осыны тергеу жөнінде. Ең қойған сұрақтарымыз бәрі орынды. Егжей тегжейінің ішінен біздің әлі хабарымыз жоқ. Біз енді әр уақытта сіздермен тағы да кездесіп, сұрақтарыңыз тілектеріңіз болса, оның бәрін орындауға дайынбыз. Міне қазір айтып отырған мәслихаттың хатшылары келіп отыр, ішкі істер басқармасынан келіп отыр, әкімшіліктен азаматтар келіп отыр. Бұның бәрін біз енді ақылдасып, сіздердің жаңағы талап тілектеріңізді осында өзімізден қарап, жоғары жаққа жеткізуге біз сіздерге осылай келесі отырыстарда тағы да жазбаша жауап беруімізге болады. Сұрақтарыңыз болса, ішкі істер басқармасына сұрақтарыңыз қойыңыздар. Мәслихат қатысушыларына балам айтпайсыңдар ма, жауын? Қандай сұрақтарыңыз? Қайжылдан кедендік тапсырыс бере алады. Қайжылдан қайжылдық машиналар кедендік тапсырыста жатпайды. Онда қазір келеді ғой, қағазға келгеннен кейін түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Әр машинаның әртүрлі өзінің нелері бар. Прокуратура тексеріп жатыр. Генеральный прокурор тапсырма берді. Сұрақты тыңдап алыңыз. Максим толықтыра кетейінші. Жаңағы Қасым Жомарт Тоқаев Кемеровтің айтқанына жаңағыдай тіркелсін деп жатыр, бір жыл уақыт берді. Ол мен енді точно статистиканы білмеймін, бірақ 70-80% ол машина Қазақстанға тіркелуге келмейтін машиналар. Ол ертеңгі күні 1 наурыздан кейін олардың бәрін шығарып тастаймыз ба, не істейміз, ол шешімнің жолы емес негізінде. Мысалы қазір әкімшіліктің алдында қанша машина тұр, барлығын тексеріп көрсеңіздер болады. Ешқайсысы 7 жылдан аз емес, евро 5-ге кірмейді, жаңағыдай дневной ходовой огни, сос деген кнопкалар ешқайсысында жоқ.
ол шешімнің несі бір несі жоқ бұның шешімнің жаңағыдай шыққан заңын. Бұны қайтадан қарастырып, жаңағыдай біз осында бекерге жиналған жоқпыз, жаңағы талап тілектеріміз бар, қағазбен жолдайық, көрсін біздің жанайқайымызды, біздің не сұрап жатқандарымызды. Соған қарап халыққа ыңғайлы, халық үшін болу керек қой заңның барлығы. Сол мен айтамын. Кеден Шымкент қаласы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті, кеден саласынан комитеттік басқармасы. Жаңағы сіздер білесіздер, 2014 жылы 1-ші қаңтардан бастап Қырғызстан мемлекеті Евразиялық экономикалық одаққа кірді. Ал Армения ол 2014 жылы 10-ші қазан айынан бастап Евразиялық одаққа кірді. Соған дейінгі сол мемлекеттерде кедендік рәсімнен өткен тауарлар бізге еркін кіре береді. Еркін кіріп шыға бересіздер, оны алып келе аласыздар осында Қазақстан Республикасына, Қырғызстан Республикасының азаматтары. Ал жаңағы сол кірген уақыттан бастап Армения мен Қырғызстан мемлекеті Евразиялық одаққа кірді ғой, оларға жаңағы автокөліктерге жеңілдіктер енгізілді. Оның бір міндеттемесі жаңағы ол сол елдің мемлекеттің азаматтарына арналған өзінің мақсатына қолдану үшін ол автокөліктер. Яғни ол басқа мемлекетке жаңағы Белоруссия, Қазақстан және жаңағы басқа мемлекеттер Евразиялық одаққа олар сатуға құқығы жоқ. Сол үшін бүгінгі күнде ол жерде жаңағы жеңілдіктер 31 желтоқсан 2018 жылы күшінен жойды. Енді бүгінгі күнде жаңа Евразия экономика одақтың 27 желтоқсан 2017 жылғы Евразиялық экономика одақтың кеңесінің шешіміне сәйкес сіздер сол әкелу бажының разница дейді ғой, айырмашылығы төлеген жағдайда кедендік рәсімдерді өтіп сіздер жаңағы неде регистрацияға тіркелесіздер, сол кезде сіздердің кедендік рәсімді өткен болып саналады толығымен. Кеден бойынша жаңағы сіз айтып жатырсыздар, жаңағыдай ол растан бош кісілетін болса, мысалға біздің бұл машинаны алып келген кезде біз еш Қазақстанға тіркеуге қоямыз, болмаса Қазақстанский учетқа қоямыз деген ойымызда болған жоқ біздің. Біз оны қоятын болсақ, біз білдік ол жаңағыдай үлкен сумаға айналатын. Мысалға сіз айтып жатырсыздар, олар сыртқа сатуға болмайтын еді деп. Мейлі оксилердің тараптарынан, жаңағы Армения билігінен қателік кеткен шығар. И жаңағыдай айтып жатырсыздар, жаңағыдай ол кедендік жаңағыдай ілготамен болғаннан кейін иесінің товары емес деп. Ондай болатын болса біз кеденнен өттік қой. Біз ешқандай кедергісіз өттік, айтып кете салайыншы. Біз жаңағыдай кеденнен кедергімен өтетін болса, жаңа иесінің товары болмайтын болса, бізге декларацияның қағазын беру керек болатын. Біз оны келіп декларация бойынша растамашылық жасауымыз керек болатын. Ал біз кеденнің жаңағыдай договор бойынша 5 препятствиені алып, 5 препятствиені жүрміз, солай да жүреміз деген оймен жүрміз біз. Мен енді осы жерде айтып өтейін сізге. Армения мен Қырғызстан мемлекеті кедендік одаққа, Евразия кедендік одағына кірген кезде бізде кеден бекеттері алынып тасталды. Яғни еркін алып өтуге кіреді. Яғни ол жерде өткізу пункті, кеден тарапына өткізу пункті болмаған. Неге болмаған жоқ? Біз кеденнен өттік қой. Паспорттарымызды, машинамызды, паспорттарымызды жоқ. Кірген кезден бастап оны кеден бекеті өткізу пункті болған жоқ. Ол кеденді бақылаудан сол күшіне кіргеннен бастап кеден бақылау ол үшінші мемлекетке саналмаған дейін ол жерде бізде кеден одақ болған. Кеше бүгін бір екі айдың ішінде болған жоқ нәрсе ғой. 2-3 жылдан бері болып жатқан нәрсе. Мысалы қашан алып тасталды? 10-20 машина кіріп оларды жаңағыдай қамап болмаса шығарып тастап жатқан кезде осы жұрттың барлығы көретін еді, аяқ тартып бармайтын еді. Ол осы уақытқа дейін еш нәрсе істеген жоқ қой. Ол жерде кеден тарапынан қателік емес, кеден тарапынан шыққан жоқ. Кеден тарапынан кіргеннен кейін 10-14 күн ішінде тіркеуге алу деген сіздердің заңыңыз, сіздердің жаңағы кеден кодексіне сәйкес пе? Мысалы сіз айтып жіберіңіз, мысалы Қазақстанға кірді ғой, бізге қазір талап қойып жатыр да, өткенде қойды тарап. 10 тәуліктің ішінде жақсы болды. Тағы да сұрақтарыңыз бар ма? Бірақ енді айналып келген кезде ше, осының барлығы дер кезінде
Мысалы, кеден қызметкерлерін міне осы айқайдан кейін көре бастадық қой. Осы уақытқа дейін сіздер неге осындай түсіндірме жұмыстарын жүргізіп, ана неге түсірмедіңіз? Қай кезде жүргізіңдер? Неге осыншама халық сонша машина кіріп кетті деген сіздер жүргізген болсаңыздар? Кеден тарап емес, ол жерде уже басқа. Білмеймін, көріңіздер, там ол басқаға сіз бұрада бір-біріне сыйлық жасайды. Тағы 2 жыл күтсе 5 жыл болса керек. Енді халық страдайды деп түсініп. Енді бұрада тағы бір айтып кетейін. Мысалы, 170 мың, 200 мың машина, мәселе машинада емес. Мәселе әр отбасының қазір көріп атқан ахуалы. Бұл 170 мың машинаның артында 170 мың семья тұрды, да? Әр семьяда, мысалы, менің анам отыр, да, пенсияға шыққан. Менің машинамды осыншама қылып, менің отбасымның жаңағы осынша ажиотажға келтіруін ол кісі қаламайды. Ертең ол кісі айтып отыр. Менің ата-енем бар, пенсионер, біреу инвалид. Бәріміз шығамыз деп отыр көше. Менің достарым айтып отыр. Сенің не кінәң бар, екі адам сондай қылып айтты, сіздер кіргізді деп. Дәл сондай осы жерде әрбір адамның туысқандары бірге шығады да. Әрбір отбасының құрдымға кетуі, семейный банкротство. Оның алдын алу керек та, бұрын мен сіздерге айтайын. Мен сөйлейін, сөйлеуге болмайды. Азаматтар, жігіттер. Мынау бұл мәселені біз 3 күн болдық, қазір бұлай көріп, естіп, сөйтіп жатырмыз. Екі апта болды ғой, талқыланып отырғанына. 3 күн болды ма көргеніңізге? 3 күн болды, айналайын. Сен сөйлеп жарай, жалғастырыңыз. Сен сөйлегенде ештеңе деген жоқ, мен сөйлегенді тыңдаңыз. Жалғастырыңыз аға. Екі ініміздің сөйлегі сіз өте жақсы. Бәріне де айтайын, саясат жағынан да, мынау мәселе жөнінде, мақсат жөнінде, машиналарды қалай алып келдіңдер, мақсат қандай еді? Бірақ бұл жерде бір мәселе бар. Жаңа кеткен қателіктер. Бұл жерде заңның алдында сіздің қателігіңіз бен менің қателігім болмаса таможенның қателігінен мына іс бітпейді. Дұрыс па, дұрыс емес па? Сондықтан мәселе бар. Ал енді сол мына Қазақстан бойынша жаңа 170 мың автомашина деді ма? Қазір 3 күннен бері енді қараңыздар. Президенттің сол 5 шақыр ол деген үлкен мәселе ғой. Ондай бір шұғыл бір мәселелер көтерілгенде шақырылатын бұл кеңес. Совет безопасности солай ғой. Сонда мынау президентіміздің өзі айтып, мен мынаны қазір сіздерде мынаның бір-бір экземплярын бәрін алуларыңыз керек. Сіздерден мынаны мен сіздерге тастап кетемін. Ол кісінің сөзін. Мына жерде былай дейді бұл кісі. Президент получил генеральной прокуратуре дать правовую оценку сложившейся ситуации. Болған жағдайда соның да правовую оценку бер деп отыр. Енді екінші мәселе. Мына сіздердің мәселелеріңізді қалай шешіп тұр қазірдің кезінде? Он призвал правительство в течение месяца обеспечить временную регистрацию автомобилей. Бұның өзі мәселе шешілді ғой қазір. Тур ситуацияның өзін қазір сандатпай бір айдың ішінде қазір жаңа уақытша регистрация ал деп отыр. Содан кейін екінші айтады. Мынау жаңағы Евразиястен жаңағы не кіргендердің 1 февраль 20 жылға дейін деді. Это временная регистрация будет действовать больше года до 1 марта 2021 года. 21 жылдың жаңағы 1 мартына дейін мынау осы жаңағы бір жылдың ішінде мынау осы мынау уақытша қойған регистрация сол жаңағы күші бар деген сөз. Енді после чего дейді автовладельцы должны будет принять какое-то решение. Енді мынау прокуратураға бергеннен кейін мына жерде әкімдік, мәслихат, қоғам бұл мәселенің барлығын ертең мынау жаңағы правительство дегеніміз біздің үкімет барлық мәселе шешетін ертең заң қабылдайтын правительство сенат мәжіліс бұның барлығы осындай тапсырма берген соң президент қазір шұғыл түрде осының правовой оценкілері басқасының барлығына мәселе шешіледі. Ал енді сіздер жаңа айтып жатсыздар, мынау ақпарат құралдары бұл мәселенің барын ертең хабарға 24-ке тағы да басқа каналдармен ел жаңағы президенттің өкіметтің басқасының бәрі сіздің айтқан ұсыныстарыңыз барлығы барады, тікелей барады қазір. Мына отырған қауымсыздар ғой сіздер. Сіздердің әрқайсыңызға деген құрмет, біздің оңтүстікте тыныштық болып, мынаның бәрін заңды түрде келісіп, кездесіп, осында бүкіл әкімдіктің барлық азаматтары жиылып отыр. Сондықтан келісіп шешкен мәселе дұрыс болады. Сондықтан жаңа сіз дұрыс айттыңыз енді. Сондықтан осы мәселенің барлығы сондықтан уақытша регистрация қойыңдар. Қайбір үйдегі не тек мына машина, қайбір затты да барлығы регистрация қойылып жатыр ғой. Қазір білесіңдер ғой жаңағы ақпарат құралдары, содан кейін мынау қасымдағы мына телефон қайда тұрғанын кім екенін бәрі көрсетеді.
оның барлық учеттамызға қарайсыз. Балашағамызға дейін паспорты бар, басқа документі бар деген сияқты. Сондықтан мәшін енді паспорт сенің атыңа ол жаңа белгіленіп, ол жазылып, ол тіркеуден өту керек. Сондықтан оны бір жігіттер орындау керек бірінші мәселе. Ал екінші мәселе қазір қайтадан енді осы заңға басқаның бәрін қабылдатын нәрсеге мына орган бар, мына жерде жаңа ЕМВД бар, барлық басық астында басшылар тұр, мына жерде әкімдік бар, басқасының бәрі дереу қандай сіздердің тарапыңызда сіздерді қолдайтын мынау жаңағы заңдылықтар болмаса осы автомобильдің бәрін жаңағы ретке келтіретін заңның бәрі шыққаннан кейін заң болады, болмаса қаулы болады, болмаса тағы да басқа шешімдер болады. Ну документ қабылданады ғой енді. Соған байланысты сіздерге ақпарат беріледі. Сондықтан бүгін келгендеріңіз үлкен рахмет. Мына жерде бәріміз тұрып кетпей, мәселе шешілмей қалмай, сөздің айтылған сөздің кездесудің бір түйіні болу керек. Сондықтан сіздермен ақылдасып, жаңа айтқан сөздердің бәрін естіп, сондықтан жаңағы мынау президенттің бүгінгі саммитте қабылдаған шешімін оқып бердім. Бұны жаңа сіздерге қалдырып кетемін. Бәрін алып, енді бұдан кейінгі шешімдер, бұдан кейінгі документтер сіздер хабардар боласыздар. Сондықтан сіздер қазір өздеріңіздің мәшинесін рәсімдеуге байланысты регистрация қойып басқа мәселе шеше беріңіздер. Ал қалған мәселені кейін шешіп жатқанда тағы да мына жігіттер бар, ақпарат құралдар бар, қосымша айтамыз. Дұрыс па, дұрыс емес? Дұрыс, дұрыс. Айналайындар, дендеріңіз сау болсын, осылай бәріміз ұйымдасып, ақылдасып, пікірлесіп шешкен дүние жақсы болады. Даурығатын түк те жоқ. Дұрыс, дұрыс. Бір мәшинемен бір үйден бір мәшине, шын айтқан кезде көлік қой бұл. Үйге керек көріп жүретін көлігің. Астындағы атың ғой бұл. Сондықтан жігіттер аман болайық. Ел тыныш болсын, аттың мәселесі шешіледі. Рахмет аға. Зам әкіммен біз бір ретте жолыққан кезде, осы жиналған кезде жоғарыдағыларға жағдай айтып келіскен болатынбыз. Бастарымыз қосылған кезде. Өйткені бұл айтылған нәрсе сөз болып, сөз болып қала береді. Қағаз, қағаз жүзінде де болған дұрыс та аға. Протоколдан бөлек мына жақта қаншама адам жиналып отыр, бәріміз қол қойып кетейік, көрсін бізді, естісін. Сіздермен кездескенде сіздер үшін солай айтқанбыз. Жарайды, жазайық. Жақсылық болсын, тыныштық болсын, заман болсын, әумин деп барамыз. Қоямыз, и бізге айтып тұр ғой, пока временный учетқа қойды, президент айтып жатыр ғой, временный учетқа бәріміз қояды. Сосын, временный, енді айтып, неге барамыз, ете қазір жауап. Жоқ, қою тәртібін бұл кісі түсіндіретін де. Қою тәртібі. Келеді ғой, қағаздар келеді, содан кейін. А, әлі келмеді, иә? Қой келді қазір. Иә, кесінді бірінші қағаздар біз алайық, содан кейін автоционды тіркеуге алайық. А, болды. Штрафты болды. Келеді штраф. Это бүгін Хорошо? От лица МВД судит, телевидение, бэр, мусит, Жоқ, бұл жерде фамилия аты жөнін жаздырады, апа, бірінші не қойыңыз қазір? Айтып түсіндіреді ғой, сіз асықпай тұра тұрыңыз.